павлодарлық ертіс футбол клубында өзгерістер бас бапкер міндетіне николай гавриш тағайындалды толығырақ тілші жақында жерлестеріміз семейлік елімай футбол клубына есе жіберген ойын нәтижесі үште бір осы додадан кейін ертіс клубында өзгерістер пайда бола бастады бас бапкер болып николай гавриш тағайындалды мне это было интересно я с удовольствием принял мен үшін бұл үлкен мәртебе мен қуана қуана осы клубты осы тарихты және қаланы қабылдадым ертіс футбол клубымен бірге болатыныма қуаныштымын қарағандылық николай николаевич 2021 жылы литва чемпиондары атағын және кубогын жеңіп алды чемпиондар лигасының іріктеу жарыстарына қатысып тарихи жетістіктермен еурокубоктардың топтық кезеңіне шығып үздік нәтиже көрсетті жиын барысында ол команданың жетістігі тек бапкердің жұмысы болмауы керектігін айтты для меня не будет менде ешқандай кедергі болмайды деп ойлаймын себебі бүгінгі дейінгі нәтиже жаман емес тәжірибелі ойыншылармен жұмыс деп көрдім Сонықтан жасыл алаңда кедергі болады деп ойламаймын проблема айта кетейік жерлестеріміз 25 бесінші маусым күні өз алаңдарында Қызыл Жар футбол клубын қабылдайды сабина жолдасбаева байтұрсын жұмабай әленек олейник ертіс ақпарат